Солтүстік Қазақстан облысында екі ірі су қоймасындағы көпірлер апатты жағдайда тұр. Әбден тозған өткел бөгетке қауіп төндіре бастаған. Стратегиялық маңызы бар нысан қашан жөнделеді? Аймақтағы тілшіміз Абзал Құрманкин айтады. Қызылжар өңірінде екі ірі су қоймасы бар Петропавл мен Сергеев дамбылары. Қос нысан өткен ғасырдың 70-ші жылдары Есіл өзенінің бойында салынды. Тоғыз жолдың торабында орналасқан көпірлер жарты ғасыр бойы жөндеу көрмеген. Соның салдарынан бүгінде оның бетіндегі асфальт пен астындағы бетон тіреуіштер әбден тозған көрінеді. Мына бұл көпірмен қазір жүру өте қиындап бара жатыр. Өткен жағдайын ол бүкіл қала біледі деуге болады. Жүру мүмкін емес, шұрық тесік. Тіпті адам түгіл машинаның өзі қиналып кетеді кейде өтуге. Басқа жол жоқ. Ана мост ол, мына мост ол. Екеуі де бірдей. Гидротараптарға Қазсушар мемлекеттік мекемесі жауапты. Құзырлы орган 12 жылдан бері бөгетті жөндеу керек деп дабыл қағып келеді. Ал арнайы тексеріс жұмыстары тек былтыр ғана жүргізіліп, қос көпір апатты деп танылған. Алайда жаңғырту жұмыстарына қаражат әлі бөлінбеген. Мекеме өкілі нысан қосымша күрделі тексерісті қажет етеді дейді. Көпірдің апаттығы ол көп нәрсеге байланысты. Ол көп нәрсені ауыстыру керек. Оған біздің қазір бюджетте ондай ақша бөлінген жоқ. Сметалық құжаттар әлі дайындалған жоқ. Себебі бұл қайтадан үлкен тексеріс өткізу керек. Ал облыстық мәслихатқа жуырда ғана депутат боп сайланған Ербақыт Амантай жөндеу жұмыстары мәселені тек уақытша ғана шешетінін айтады. Ол жолды жүк көліктері бұзып жатыр деп есептейді. Сондықтан қаражатты желге ұшырмау үшін арнайы таразы орнату керек дейді. Сол жолмен күніне жүздеген тіпті мыңдаған көліктер өтуі мүмкін. Ал ол көліктердің, жаңа жүк артқан көліктердің салмағын ешкім бақылап жатқан жоқ. Рейдтер кезінде ғана емес, күнделікті жаңа көпірдің жанына келген көлік өтетін кезде оның қандай салмақпен келгені өлшеніп тұру керек. Егер олай істемейтін болсақ, жаңағы миллиардта бөліп жатқан ақшамыз топыраққа сіңген су сияқты жоқ болып кетіп жатыр. Апатты жағдайда тұрған көпірлерді жөндеу жұмыстарының қашан қолға алынатыны белгісіз. Әзірге құзырлы орган аталған жолмен жүк көліктерінің қатынауына уақытша тыйым салмақ. Абзал Құрманкин, Евгений Мутин, Астана Таймс, Петропавл.